Ассаламу алейкум. Бүгін ақпанның 26-сы, дүйсенбі, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтармен. Ғани Өтепбайұлы, алдымен аңдатпа. Бұдан былай банкке борышкер азаматтар ипотеканың 50% төліп, жартысын төле алмаса, не кешіктірсе, қарызын жабу үшін пәтерін сатуға рұқсат берілуі мүмкін. Жаңа жоба 2021 жылы жүзеге аспақ. Батыс Қазақстан облысында онкологиялық науқастар ауруына ем таппай жүр. Өңірде тегін берілуі тиіс дәрі-дәрмек соңғы 3 айда барлық сөрелерден жоғалған. Ертіс өңірінде шанаға жегілетін иттер арасында алғаш рет халықаралық жарыс өтті. Үш жүгіріс әрекеті бойынша бақ сынағандардың дені атақты хаски тұқымдастары. Мемлекет басшысы бүгін Ақордада еліміздің ақпарат және коммуникациялар министрін қабылдады. Дәурен Абаев елбасының соңғы жолдауын аясында қойылған міндеттердің іске асырылу барысы жөнінде баяндады. Президент инновациялар мен жаңа технологияларды енгізу жөніндегі жұмыстарды жалғастыру керек екенін атап өтті. Бұл үрдіске Қазақстандағы 100 жаңа есім жобасына қатысушылардың креативті әлеуетін пайдалануы қажет. Сондай-ақ Нұрсұлтан Назарбаев қазақ тілін латын қарпіне көшіру мәселесіне тоқталып, мемлекеттік тілдің мәртебесін арттыруға бағытталған шаралар қабылдаудың маңыздылығын айтты. Осы орайда парламенттің үкіметтің қызметі мемлекеттік тілде жүргізілуі тиіс деді елбасы. Латын қарпіне кезең-кезеңмен көшудің маңыздылығын айтып, қазақ тілін үйрету әдістемелерін жетілдіру мәселелерін жан-жақты зерттеуді тапсырды. Бұдан бөлек елбасы кибер қауіпсіздікті қамтамасыз ету және отандық бұқаралық ақпарат құралдарының бәсекеге қабілеттілігін арттыру мәселелеріне назар аударды. Еліміздің телеарналарындағы сериялық өнімдердің сапасын арттыру қажеттігіне тоқталып, масс-медиа жастарға патриоттық тәрбие берусінде маңызды рөл атқаратынын атап өтті. Өз кезегінде Дәурен Абаев цифрлық Қазақстан бағдарламасын іске асыру жоспары туралы баяндап, оның басым бағыттарын түсіндіруге байланысты шаралар жөнінде мәлімет берді. Аса құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы, үкіметтің кеңейтілген отырысында, сіз жолдауыңызда біздің ақпарат және коммуникациялар министрлігіне сіз тапсырма бергесіз. Сол тапсырмаларды министрлік қазір орындап жатыр. Ең алдымен цифрлық Қазақстан бағдарламасы аясында жұмысты біз жалғастырып жатырмыз. Осы бағдарламаның аясында 120 іс-шара біз басқа мемлекеттік органдармен бірлесіп орындауымыз керек. Соның 20-сы биыл орындалады. Мысалы, сіз сол отырыста бір ескерту айтып едіңіз, халыққа пайдасын түсіндіру мәселесі. Бір ғана мысал келтірімге отыр. Абзал Мырзаш деген 12 жаста студент Қазақ-Британ университетінде. Сол азамат кириллицадан латиницаға қалай ауыстыру керек екен компьютерлік бағдарлама жасап, бір секундта 13 кітапты қазақ кириллицасынан қазақ латиницасына ауыстыру мүмкіндігін сондай бір жобаны ұсынып жатыр қазір. Бұл мемлекеттің қыруар қаражатын үнемдейді. Бір жағынан, екінші жағынан мына латиница енді енгізіліп жатқан кезде, өзіңіз білесіздер, кейбір зиялы қауымның өкілдері қазақ тілді кітаптер аударылмай қала ма, ұмытылып қала ма деген бір алаңдатушылық білдіріп еді. Сол мәселеде шешімін табады. Қазақстанның 100 азаматын іріктеп алып көрдік па? Дұрыс. Соның ішіндегі өте үздік ойлары бар ба? Дұрыс. Солардың бәрін бір жерге жинап, жағдай жасап, лабораториясын беріп, оларды өркендету үшін біз жұмыс істеуіміз керек. Осы жылдың соңына дейін біз Астана хаб алаңын бітіреміз. Мына экспо ғимаратының аясында сол жерге осындай жастардың бәрін біз тартып, бәрін жағдай жасап, одан басқа осы жерге олар бірін-бірімен тәжірибе алмасып, үкіметпен бірлесіп осындай жұмысты біз қазір жасап жатырмыз. Латын қарпіне көшу мәселесін шештік қой бүгін қазір. Бұл өте бір тарихи кезең біздің еліміз үшін. Осыменен бірге біз жалпы қазақ тілінің дәрежесін көтеру үшін жұмыс істеуіміз керек. Мен үкіметке де парламентке айттым, үкімет пен парламент өзінің жұмысын мемлекеттік тілде жүргізуі қажет. Басқа азаматтарды ешқандай ештемеден ренжітіп кем қалмау үшін оларға аудару барлығында бар қазір. Содан кейін латын қарпіне көшумен бірге қазақ тілін үйренудің жеңіл жолдарын жолға қою керек. Азаматтарға ақпарат құралдарында мемлекеттік тіл басымдылығы күшейе береді деп айту керек. Қазірден бастап мемлекеттік тілде көшелердің атын, дүкендердің атын, мекемелердің атын бептеп-бептеп барлығын көшіре беру керек. Сонда
қазақтың тілінің дәрежесі көтерілетін болады. Екінші, мынау кибер қылмысқа қарсы күрес. Министерствоның басқа органдардың алдында бірге қойылған, өзің білесің, ол жұмыс істеу керек. Интернетте жұмыс істеу керек. Барлық елдерде интернетте жасалып отырған жаман нәрселерді тыю жұмысын істеуіміз керек. Әсіресе жастарға кесірін тигізетін ешқандай жауапкершілігі жоқ жағдайларды орнына келтіру керек. Бұл нәрсені ертеңге қалдыруға болмайды. Сонымен жалпы ақпарат құралдарының деңгейін көтер. Басқалармен салыстырған кезде, басқалармен конкуренция болған кезде біздің ақпарат құралдары телевизорлардың істейтін жұмысы жөнге қойылу керек. Әсіресе қазіргі кезде өзіміздің Қазақстанның сапалы жақсы серияларын шығаратын кез келді. Патриоттық тұлғада қазақтың тарихын көрсетсек, балаларға патриоттық сана болады. Сол жағының барлығын мәдениет министрі бірге, үкіметпен бірге мен тапсырма беремін. Осы нәрселерге көңіл аудару керек. Мәскеуде Сенаттың халықаралық қатынастар қорғаныс және қауіпсіздік комитетінің төрайымы Дариға Назарбаева бастаған қазақстандық делегация Ресейдің Федерация Кеңесі комитеттерінің бірлескен отырысына қатысты. Басқосуда екі ел парламентарийлері екіжақты ынтымақтастықты дамыту мәселелерін талқылады. Сондай-ақ халықаралық және аймақтық қауіпсіздік мәселелері мен парламенттік ұйымдардағы әрекеттестікке тоқталып өтті. Соңғы 10 жылда Қазақстан парламенті екі ел арасындағы 50-ге жуық келісімді бекіткен. Бұл экономикалық ықпалдастықты жандандыруға ықпал етті. Мәселен, өткен жылдың соңында Қазақстан Ресей шекарасы арқылы өтетін жолаушылардың транзитін жеңілдететін құжатқа қол қойылды. 1 қаңтардан Еуразиялық экономикалық одақтың кеден кодексі күшіне енді. Ваш визит это Сіздердің сапарларыңыз дәйекті стратегиялық әріптестіктің және біздің тарихи тұрғыдан қалыптасқан бауырластық және достық қарым-қатынастардың көрінісі болып табылады. Бұл ынтымақтастықты нығайтуда екі елдің көшбасшылары Владимир Путин мен Нұрсұлтан Назарбаевтың жылы әрі сенімді қарым-қатынастары рөл атқарады. Бүгінгі таңда екі ел арасындағы қарым-қатынас берік стратегиялық серіктестікке айналды деп сеніммен айта аламыз. Қазақстан мен Ресей Еуразиялық кеңістіктегі халықаралық бейбітшілікті нығайту, қауіпсіздік пен тұрақтылықты қамтамасыз ету бойынша ауқымды міндеттерді бірлесіп шешетін белсенді қатысушылар, әрі сенімді одақтастар. Өткен жылы Қазақстан мен Челябі облысы арасындағы тауар айналым 2 миллиард долларға жетті. Бұл өткен кезеңдегіден 30%-ға көп. Өңірдің сыртқы сауда айналымының 1/3 бірі біздің елге тиесілі. Ол жақта негізінен металл өнімдері жіберілсе, Қазақстаннан пайдалы қазбалар азық-түлік экспортталады. Шағын және орта бизнес саласында да әріптестік байланыс нығайып келеді. Челябі облысында Қазақ-Ресей бірлескен 130 компания жұмыс істейді. Алдағы жылдары олардың қатары толыға түспек. Мы всегда заинтересованы в открытии новых предприятий. Біз Қазақстанмен бірлескен жаңа өндіріс орындарын ашуға мүдделіміз. Сіздерде кәсіпкерліктің дамуына барынша қолайлы жағдай жасалған. Бір ғана мысал, бизнеске деген бақылау, қадағалау талаптары Ресейге қарағанда Қазақстанда 100 есе аз. Сондай-ақ жақын көрші орналасқанымыздың өзі үлкен мүмкіндіктерге жол ашады. Өзгеде тақырыптар, банктен ипотекаға алған баспанаңыздың 50%-ын төлесеңіз, банк пәтеріңізді алып қоя алмайды. Егер пәтеріңіздің көлемі отбасыңыздағы бір адамға шаққанда 18 шаршы метрден аспау тиіс. Яғни борышкерлер үйдің 50%-ын төлеп, жартысын төлей алмаса, не кешіктірсе қарызын жабу үшін пәтерін сатуына мүмкіндік беріледі. Қаржы министрлігі заңға осындай өзгеріс енгізуді ұсынды. Ол туралы бүгін әділет министрлігінде өткен ведомствоаралық комиссияның отырысында айтылды. Жарты қарызын төлеген борышкердің үйін тартып алмау мәселесі қарастырылмақ. Егер тұжырымдама қолдау тапса, заң жобасы 2021 жылдан енгізілуі мүмкін. Азаматтардың жалғыз баспанасын өзінде қалдыру мәселесінде қаржы министрлігі мен ұлттық банктің ұсынысы екі ұдай ортақ пікірге келмеді. Ұлттық банк борышкердің үйін алып қоюды ұсынып отыр. Әрине түсінуге болады, себебі біз ипотекалық несиелендіруді құлдыратуымыз мүмкін, бірақ өз азаматтарымызды жалғыз баспанасынан айыра алмаймыз. Бұл мәселе әлі де қаралады.
Елімізде 2,5 миллионнан астам адам мемлекеттік тегін дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етіледі. Бірыңғай дистрибьютердің тізімі бойынша 151,59 миллиард теңгеге дәрінің 1037 түрі сатып алынған. Бұл туралы бүгін Астанада СКА фармация комитетінің төрайымы айтты. Қазір 1192 дәрінің 1002-сі стационарлық көмекке, 494-і амбулаторлық емделуге арналған. Биылға қажет дәрі-дәрмектің 58 атауы ғана сатып алынбапты. Себебін мамандар түсіндірді. Причина, конечно же, в дәрінің 58 түрін өндіретін компания тендерге конкурсқа қатыспай қойды. Себебі тіркеу куәлігінің уақыты аяқталып қалған, әрі сол препараттарды Қазақстанда сатпау туралы шешім қабылданған. Министрлік қазір басқа компанияны іздестіріп жатыр. Сатып алынатын дәрілік заттардың 30%-ын отандық фармацевтика компаниялар өндірсе, қалғаны шетелден алынады. Қазір қажетті препараттардың 80% елге жеткізілген. Айта кетейік, 2019 жылдан бастап министрлік тегін дәрі ғана емес, барлық дәрілік заттардың бағасын реттеуге құқылы болады. Бұл туралы заң жобасы қазір мәжілісте қаралып жатыр. Дәрі-демекші, Батыс Қазақстан облысында онкологиялық науқастарға тегін берілуі тиіс препараттар соңғы 3 айда жоқ болып кетті. Олар онкологиялық диспансер мен емханаларда шектеулі мөлшерде беріледі. Мәселен, сүт безінің қатерлі ісігіне қарсы аксастрол жетіспейді. Ревматоидты артритпен ауырғандарда дәрісіз қалған. Ал метотрексат пен методжект препараттарын қабылдамау мүгедектікке душар етуі мүмкін. Науқастар дәріні сатып алуға да келісер едік, алайда дәріханадан таба алмаймыз дейді. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы бұл жағдайға СКА фармация компаниясын кінәлейді. Елдегі бірыңғай дистрибьюторге былтыр 5,4 миллиард теңге төленіп, тегін 401 дәріге тапсырыс беріліпті. Алайда өңірге оның 59% ғана жеткізілген. Қатерлі ісікке шалдыққандарға дәрі жетпейді. Онкологиялық ауруханада тауып беруге тырысып жатыр, бірақ азғантай мөлшерде ғана береді. Әрі қарай не болатынын білмеймін. Денсаулық сақтау басқармасы әні келеді, міні келеді дейді. Бүгін тағы қоңырау соқтым дәріханаға. Дәрі әлі жоқ. Да, у нас нету препарата метотрексат. Иә, бізде ревматоидты артритті емдеуге қолданылатын метотрексат препараты мен онкологиялық сырқаттарға керекті аксастрол дәрісі болмай жатыр. Дәрі-дәрмек келіп түскен бойда дәріханалардан медициналық мекемелерге хабарланады. Жақын арада келеді деп күтіп отырмыз. Қостанай облысында биыл 97 елді мекенді көктемгі тасқын су басуы мүмкін. Қазір өзен көлдердің қауіпті тұстары анықталып, мұз жару жұмыстары қолға алынған. Жақын маңдағы ауылдарда қызыл суға қарсы тұру үшін қамданып жатыр. Табиғи апаттың алдын алу шараларына биыл облыс бюджетінен 500 миллиард теңгедей ақша бөлінген. Информация указана вплоть до эвакопунктов. Төтенше жағдайлар қызметкерлері тасқын су басу қаупі бар ауыл тұрғындарына жаднама қағаз таратып жүр. Бастапқы болжам бойынша шамамен 2,5 мың үйді су басуы мүмкін. Қазір сол жерлерде дайындық жұмыстары қызу. 132 орын бар. Қауіпсіз жерлерге шығарып, сол жерлерге адамдарды. Қапшықтар бар, бізге дайындық, мынау астына құм салып, су жақындағанда соған бөгет жасауға. Және де мынау 20 мыңнан астам инерттік материалдар биыл дайындық бар. Өзен көлдерде биыл былтырғыға қарағанда 2 есе көп мұз жару жұмыстары жүргізіледі. Осылайша өз арнасымен еркін ағуына мүмкіндік жасалмақ. Ал Тобыл өзені бойындағы 6 су қоймасы келген көлемді қабылдауға дайын. На сегодняшний день у нас. Бүгінгі күні біздің су қоймаларда 449 миллион текше метр бос орын бар. Көп жылдық есеп бойынша орташа келетін су көлемі 413 миллион текше метр екендігін ескерсек, тасқын суды толық қабылдап алуға мүмкіндігіміз бар. Су қоймалары биыл толмай қалуы да ықтимал, өйткені далада қар аз. Мамандардың айтуынша, биыл қыста әдеттегіден 2 есе кем ылғал түскен. Әсіресе солтүстік аудандарда қар өте жұқа, небары 7-9 сантиметр. Оңтүстік аудандарда шамалы бар, кей тұстарда 15-20 сантиметр болады. Өткен жылы одан 2-3 есе қалың болатын. Тобыл өңірінде су тасқынының 2 кезеңі болады деп күтіліп отыр. Алғашқысы наурыз айының аяғында облыстың оңтүстігінде басталады. Қызыл судың 2-ші кезеңі сәуірдің ортасына таман солтүстік аудандарды қамтуы тиіс. Мағауия Қалиев, Ермек Мұхамедияров, қорытынды жаңалықтар, Қостанай облысы. Ал Алматы облысының 5 аудандағы бірқатар ауыл мен облыс орталығы Талдықорғанда саяжай аумақтарына еріген қар суы жайылып кетті. Жалпы саны 60 үйдің ауласын су басқан. Бұған күннің күрт жылынуы себеп.
тоң жібімегендіктен су жерге сіңіп үлгермей жатыр. Оның үстіне тоғандар бітеліп қалған. Ал кей жерлерде арық жоқ дегенмен жағдай бақылауда. Жайылған су сорғызылды. Бұл жұмыстарға 60 техника мен 200 адам жұмылдырылды, дейді жауапты мамандар. Қазіргі таңда Алматы облысының әкімдігінің төтенше жағдайларды алдын алу комиссиясы мен төтенше жағдайлар департаментінің бірлесе атқарған жұмысының арқасында қауіптің беті қайтарылды. Дегенмен аталған елді мекендерде тәулік бойы кезекшілік орнатылды. Сонымен қатар арық жүйелер мен дренаж системаларын тазалау жұмыстары қолға алынған. Қазір үйлерге ешқандай қауіп жоқ, жағдай жіті бақылауда. Еліміздің көптеген өңірінде қыс әлі қаһарынан қайтпай тұрса, оңтүстікте көктемнің жаршысы бәйшешек гүлдеп ағаштар бір жарды. Ауа райын болжаушылар апта бойы күн жылы болады дейді. 26 ақпан мен 2 наурыз аралығында облыста күндіз 17 градусқа дейін жылиды. Аздаған жаңбыр жауы мүмкін, ал өңірдің солтүстік аудандарында түнде плюс 2, плюс 7 градус жылы болады. Жалпы алдағы күндері Қазақстан аумағының басым бөлігінде ауа райы құбылмалы болады. Кей жерлерде жауын-шашын, тұман, көктайғаққа бұрқасын болып, жел екпіні күшейеді. Қазгидромет мамандары 27 ақпанда оңтүстік пен оңтүстік шығыста желдің жылдамдығы секундына 30 метрге жетеді дейді. Ресейдің еуропалық бөлігінен ауған антициклон алдымен елдің батысына, одан соң қалған бөлігіне суық ауа райын алып келеді. Астананы ақылды қалаға айналдыру үшін не істеу керек? Өткен демалыс күндері елорда әкімі Әсет Исекешевтің қатысуымен технологиялық жобалар байқауы өтті. Ақпараттық технология саласында айтары бар азаматтар жиналып, 1 миллионнан астам астаналықтардың өмір сүру сапасын жақсарту жолдарын талқылады. Мос бизнес инкубаторы мен Астана Innovations мұрындық болған байқау нәтижесінде 3 үздік стартап жоба іріктеліп алынды. Экранға зер салайық. 1 миллион 32 мың тұрғыны бар Астана ақылды қалаға айналуы тиіс. Оның үстіне мемлекет басшысы Астананы әлемнің 50 интеллектуалды қалаларының қатарына қосуды межелет. Жиналған мына топтың міндеті ақпараттық технологияларды елорда тұрғындарының игілігіне жарату. Әкімдік енді тек қана өз шешімдер ұсынбай, қала тұрғындарының, жастардың ұсыныстарын тыңдамады. Бұл жерде нақты ең бірінші мәселе қазіргі таңда әрине ол осы жастарға, осы топтарға, осы командаларға нақты бағыт беру. Бәрімізді біріктіретін не? Біз осы қаланың тұрғындарымыз, яғни осы қаланың тұрғындарының өмірін жақсарту, оңайлату, ол сондай ортақ мүддеміз, ортақ мақсатымыз. Астана Innovation Challenge жобасы былтыр шілде айында іске қосылған. Жобаға Қазақтелеком қолдау көрсетіпті. Осы уақыт аралығында оған 1500 адам қатысып, бүгінде 10 жоба іске асып жатыр. Біздің сарапшылар компания құрып, өз өнімдерін нарыққа, тұтынушыға жеткізбегенше жетістікке жетпейміз. Яғни технология бар, оған инвесторды тартып, жобаны танытып, қала немесе ел көлеміне тарату қажет. Байқау нәтижесінде 3 стартап жоба іріктеліп алынып, олар 1 миллион теңге көлеміндегі жүлде қорын өзара бөлісіп алды. Біз Астана LRT компаниясының жұмысын жеңілдететін қосымша жасап шығардық. Бұл қоғамдық көлік жүйесін қадағалауға арналған, яғни диспетчер жолаушылар легі туралы ақпаратты алып отырады. Жеңіске жеткен жобалар көп ұзамай іске асып, астаналықтардың өмірін жайлы әрі оңай ете түспек. Жамар Хабаева, Абдолла Исаев, қорытынды жаңалықтар. Бүгін мәжілістің әлеуметтік даму комитеті жиі реформаланатын орта білім саласының өзекті мәселелерін талқыға салды. Басқосуда әсіресе жаңартылған білім беру қызу пікір талас туғызды. Депутаттардың мәліметінше Назарбаев зияткерлік мектептерінің тәжірибесіне сүйенген жаңа оқу стандартын барлық мектептерге жаппай енгізу мүмкін емес. Себебі білім ошақтарының 45% техникамен қамтылмаған. Зертханалар жоқ, тіпті ғаламторға қосылмаған. Сондай-ақ оқулық мазмұны да назардан тыс қалмады. Бұл ретте білім және ғылым вице-министрі кітап құрастыруға қазіргідей жеке авторлар емес, бұдан былай құрамында мектеп әдіскерлері бар, жоғары мектеп өкілдерінен тұратын ұжымдар тартылатынын айтты. Мәжілісмендер бала оқытуда оқулықтарға жол берілмеуін талап етті. Әліппені әріп тануға негізі ғалымдардың айтуынша қабілетті бала 22-24 күнде үйренеді, қабілеті жоқ деген бала әрі кеткенде 60 күнде үйренеді. А менің бірінші класты оқитын балам бүгін февральдің нешесі, ақпанның 26-сы ма, әлі ю әрпінде жүр. 7 ай оқып жатыр, әлі ю әрпінде жүр.
Совет үкіметінің уақытында әліппені 40 күнде ешқашан оқыған жоқ. 40 күнде мына жерде бізде практиктер отыр ғой. Мен фактын айтып отырам. Негізі әліппені Советтің кезінде 10 декабрьде әліппемен қоштасу деген кезең болды. Бұл 1970 жылы Совет мектебіне түскен адамның айтып отырғаны. Бұл типтік бағдарламаға байланысты. Ендеше типтік бағдарламаңыз қате. Типтік бағдарлама ол өзгертпейді сайтын бір священный кітап Құран емес. Ол типтік бағдарламаны өзгертуге болады. Басқосуға қатысқан ұстаздар қауымыда үнсіз қалмады. Алматыдағы бірқатар мектеп мұғалімдерінің пікірін жиып әкелген Наталья Дрейт, жоғары категорияға кіру үшін біліміңді бір емес, 3-4 рет дәлелдеуге тура келеді. Бірізділік жоқ дей келе, жаңартылған оқу мазмұнын қолдайтынын айтты, бірақ жүктемені азайтса деген тілегін жеткізді. Бұл пікірді халық қалаулылар қостады. Айтуларынша аптасына 18 сағат оқу жүктемесінің өзінде 1-4 сынып мұғалімдері 14-16 сағат артық жұмыс істейді екен. Оралдық көлік жүргізушілері бүгін сұйытылған газдың бағасы өскеніне шағымданды. Жүк тасымалымен нан тауып нәпақасын айырып жүргендер газ бағасы ай сайын өскен соң кәсіптері тиімсіз болып бара жатқанын айтады. 2 жыл бұрын шаһарда пропанның литрі 39 теңге болса, бүгінде 83 теңге. Жергілікті билік газ бағасын реттеу энергетика министрлігінің шаруасы дейді. Монополияны реттеу департаменті де шарасыз болып шықты. Өңірдің сұйытылған газға сұранысы ай сайын 2,5 мың тонна. Облыс нарығына отынды жеткізуші компания тиісті келісімнің мерзімі біткендіктен қазан айынан бері арзан әлеуметтік газ әкелмеген. Шығыс Қазақстан облысында да газ шаруашылығы қараусыз қалған. Салдарынан соңғы 5 жылда тұрмыста қолданылатын газ баллоны 21 рет жарылып, 3 адам көз жұмса, 11 тұрғын жарақат алған. Төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері оқыс оқиғалардың көбі газ жабдықтарының ескіруімен жеке тұтынушылардың қауіпсіздік ережелерін сақтамауынан болады дейді. Ал саланың жұмысын қадағалайтын инспекция 2013 жылы жабылған. Қайта құру аймақтағы атқарушы билікке жүктелмегенмен мәселе шешілмен. Облыста газ шаруашылығы 1990 жылдардың ортасына дейін қалыпты жұмыс істеп тұрды. Кейін көгілдір отынмен қамтамасыз ететін мекеме қолдан қойылып өтті. Қазір облыста газ сататын қанша компания бар екенін ешкім білмейді. Олар саудаларын жеке дилерлер арқылы қыздырып отыр. Алайда қауіпсіздік ережесі ескерілмегендіктен және газ баллондарының сапасыздығынан жиі өрт болады. Мы выяснили, что у нас 12 случаев было. Газдан болған өртке сараптама жүргіздік. Олардың көбіне газ баллондарын дұрыс пайдаланбағаны анықталды. Яғни баллон жарылған. Ал жеке үйлердің қауіпсіздігіне сол үйдің иесі және газды жеткізіп беретін компания жауапты. Өңірдегі орталықтандырылған газ жүйесінің техникалық жағдайы да оңып тұрған жоқ. Тек Өскеменнің өзінде 105 шақырым газ құбыры және 145 газ көлдірі орнатылған. Тек 18 нысанда ғана көгілдір отын бар. Ал құбыр мен газ көлдірлердің қазіргі техникалық жағдай қандай екенін ешкім білмейді. Облыс бойынша бүгінде 670 газ көлдірі болса, оның қазір 204-ті нақты жұмыс істеп тұр. Қалған 466 қызметін мүлде тоқтатқан ешбір мекеменің қарамағында жоқ, қараусыз қалған мынадай газ көлдірлер жыл санап тоналып тозып барады. Шаруасы тұралап тұрған газ шаруашылығын дамытып, қауіпсіздік ережесін бақылау атқарушы билікке жүктелген. Алайда облыстық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасында заңды пәрмен болғанмен мамандарда дәрмен жоқ. Өйткені бақылау инспекциясын құрудың механизмдері әзірленбеген, тіпті құзырлы орган өкілінің мәртебесі де бекітілмеген. Қанша адам болу керек, проверщик листар деген, соның бәрі жоқ әлі. Оның бәрі құрылған соң біз уже өз құзыретімізге кірісіп тексеруді жүргізе аламыз. Тексеріп, бақылай аламыз. Талай жыл қолдансыз болған бір газ көлдерді толық техникалық консервация жасау үшін аз дегенде 40 миллион теңге қажет. Сондықтан мамандардың айтуынша соңғы 20 жылда бұл салада шоғырланған мәселені шешу үшін арнайы бағдарлама керек. Өскеменнен Олжас Келхан, Дмитрий Пыхтин, қорытынды жаңалықтар. Атырау облысындағы ежелгі қала Сарайшық ашық аспан астындағы музейге айналады. Заманда Алтын Орданың астанасы, Қазақтың жеті ханына бас қала болған көне шаһар маңына заманауи туристік кешен салынбақ. Мұнда Ұлы Жібек жолы бойындағы қалалардан табылған жәдігерлер көрмеге қойылған. Сондай-ақ археологиялық қазба жұмыстарының нәтижесі, 16-шы ғасырлардан сыр шертетін тарихи ескерткіштер топтамасы, мәжіліс залдары мен кітапхана жұмыс істейді. Және алғаш рет көне жәдігерлерді қалпына келтіретін шеберханалар салынбақ. Бұл ішкі сыртқы туризмді дамытады.
Ертіс өңірінде жегілетін иттер арасында алғашқы рет жарыс өтті. Халықаралық додаға Алматы, Ақтөбе, Шығыс Қазақстан облыстарымен қатар көршілес омбы аймағынан келген 50-ге жуық спортшы қатысты. Үш жүгіріс әрекеті бойынша бақ сынағандардың дені хаски және лайка тұқымды иттер. Жарысты Павлодар облысында өткізудің өзіндік себебі де бар. Өйткені Павлодар облысында осы спорт түрі жылдан жылға қарқынды дамып келеді. Жарысқа қатысатын жануарларды өсіретін арнайы тәлімбақтар табысты жұмыс істеп жатыр. Қазір жергілікті спортшылардың тілегі бойынша жарыстарға құмайтазылар да қатыстырылмақ. Цель в том, что жарысты өткізудегі мақсат осы жаңа спорт түрін дамыту. Екіншіден адамдардың үй жануарларына деген сүйіспеншілігін ояту. Сонымен қатар иттерге қамқор болу мәдениетін қалыптастыру. Болашақта бұл сайыстар дәстүрге айналады деген сенімдеміз. Қолда болса жыл сайын ұйымдастыруға барымыз. Жаңалықтар легін арнамыздың сайтынан да көре аласыздар. Ақпараттар ағынында хабармен бірге олай қағай.